Бүгін Әл-Фараби атындағы қазақ ұлттық университеті, оның ішінде журналистика факультетінде тағы да үлкен шара. Бұл қазақ журналистикасының, қазақ журналистика тану ғылымының, қазақ журналистикасына білім беру ісінің басында тұрған профессор Қалижан Бекхожин ағамызға арналады. Бұл конференция Бекхожин оқулары, бұл дәстүрлі оқулары. Не үшін? Мақсаты не? Әрине, бірінші кезекте осы журналистика саласында білім беру ісін ары қарай заманауи қажеттілікке қарай жетілдіру. Екінші, қазақ журналистикасын, қазақ баспасөзін Қалижан Бекхожиннен қалған, ашылмай қалған ақтаңдақтарды ашу, ғылыми зерттеу ісін жетілдіру. Ең бастысы, тәрбиесіз берген білім адамзаттың қашауы деп Әл-Фараби бабамыз айтқандай, ұрпаққа ұлттың ұлы мен қыздарына тағылым беру. Тағылым елін, отанын, мемлекетін сүйу, соған адал қызмет ету өнегесін студенттердің санасына сіңіру. Бұл тұрғыда Әлихан Бөкейхановтың ұлтқа қызмет ету білімнен емес мінезден деген сөзі бірінші кезекте тұрады. Өйткені білімді қанша бергенмен, ғылымды қанша зерттегенмен ар жағында ұлтқа деген сүйіспеншілік мінезі болмаса, азаматтық патриоттық рухы болмаса, отанына, мемлекетіне қызмет ету ұғымы болмаса, берген білімнің бәрі зая кетеді. Бүгінгі Бекхожин оқуларының мақсатында ең негізгісі сол тағылым, тәрбие, таным беру. Бұл да біздің осы конференциямызға Қалижан Бекхожиннен тәлім алған әйгілі ғалымдар, журналистер, қаламгерлер және студенттер, ұстаздар қатысады. Үлкен талқылау, баяндамалар жасалады. Осы арқылы біз Қалижан Бекхожинді тағы да танимыз, ашылмай жатқан қырларын білеміз, соларды өнеге тұтамыз, өнеге қыламыз, кейінгіге сабақтастырамыз. Біз енді қазіргі қазақ баспасөзін зерттеу ісінің басында тұрғаннан кейін Бейсенбай Кенжебаев ағамыз бар, осы Қалижан Бекхожин бар. Қазір де жас ғалымдар осы істі жалғастырып жатыр. Қалижан Бекхожиндердің қол жетпеген заманның жаңағы идеологиясының кесірінен, сыңар езу саясаттың кесірінен айтылмай қалған журналдар қайта жарық көрді. Мысалы, Алтын Ақынбекова докторантымыз осы Шаншар журналын, Абай журналын, Мұғалім журналын қайтадан ғылым айналымына қосты. Бұл да сол Қалижан Бекхожиндердің арманы болатын. Демек, біз сол өткенге қарап отырып, олардың өнеге алып отырып, бүгінгі заманауи баспасөзді жаңғырта дамытудың жолын іздеп отырмыз.